Мынау мама, мынау мен, мынау Елдар, мынау Омар. Күшті? Күшті. Мама ешек па? Мама ешек емес. Әй, дұрыс дұрыс. Мен ешек құсап жүремін. Мынау Елдос, мен үстіме мініп алған. Мынау міне Елдар. Мынау Кукареку деп Омар тұр. Мен мына ешекке қарап тұрған жоқпын. Мен қатарынан тұрғанға айтқанмын ғой. Сіз өйтіп не істемеңіз, мені ұятқа қалдырмаңыз. Мынау мен боламын, мақұл. Ол сен емессің. Не, енді мынау сіз. Вообще сен мына жерде жоқсың даже. Не үшін? Бұл жерде шошқан көп тұрған жоқ. Реніш бар менде. Кеше келініңіз Таңшолпан мені қабан шошқа деді. Енді не істейсің енді? Сонда сіз шошқаны тудыңыз ба? Сондай болып тұр ғой енді. Мен семізбін ба не мен? Ас кішкене. Қанша килограмм тастайын? Грамм аш кішкене, грамм. Тамақты ашып, ерте жатып, ерте тұрып, телефонға көп қарамай. Арықтамасам не болады? Шошқа? Арықтау үшін не істейін, мама? Арықтау үшін әбден тышып тасташы. Әбден тышып тастасам арықтап кетемін ба? Иә. Басқа не керек болып тұр саған? Жоқ. Әйтпесе айтып ғой. Коланы ішпе. Ана немелер спрайттарды ішпе дедім. Мен анау дизель мизилерді ішпе дедім. Соны да қоймай, өлгенше ішесің, өлгенше ішесің, қарның деген кетіп барады жерге қарата. Сол дұрыс па?